Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін қант диабетін үй жағдайында қалай қалпына келтіруге болатынын айтатын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қант диабетінен зардап шегіп жүрген жандарға дәрі ішпей-ақ қант мөлшерін қалпына келтіретін халықтық ем түрлері бар. Диабет қанда қант мөлшерінің көбейіп кетуінен пайда болатын дерт. Бұл аурумен жаста, кәріде ауырады. Әсіресе жасөспірім кездегі диабет ауруы өте ауыр өтеді. Қант диабетінің белгілері: шөлдеу, кіші дәретке жиі шығу, ауыздың құрғауы, әлсіздік, тәбеттің күшті болуы, терінің қышуы, ұйқының қанбауы, ұйқыдан шаршап тұру, жараның ұзақ уақыт жазылмауы, тез салмақ тастау немесе тым көп салмақ қосу. Осындай белгілерді байқасаңыз, дереу дәрігерге тексеріліңіз. Аурудың асқынуына жол бермеңіз. 14 қараша дүниежүзілік диабетпен күресу күні. Атаулы күнге орай қант диабетінен зардап шегіп жүрген науқастарға дәрі ішпей-ақ қант мөлшерін қалпына келтіретін халықтық ем түрлерін ұсынамыз. Күнде көкөністен дайындалған салат жеуді әдетке айналдырыңыз. Салатқа 1 шай қасық қыша немесе қыша майын араластыруды ұмытпаңыз. 100 мл қайнаған суға 5 дана кептірілген лавр жапырағын салып, бетін жауып қойыңыз. Бір тәуліктен соң тұнбаны сүзіп алып, 50 граммнан ішесіз. Емді тамақтанудан 20 минут бұрын жүргізу керек. Грек жаңғағының жапырағын теріп алып кептіріңіз. Әбден кепкен кезде жақсылап ұнтақтайсыз. Оның 2 ас қасығын 1 литр қайнаған суға салып тұндырып қойыңыз. Шамамен 1 сағаттан соң тұнбаны сүзіп алып, жарты стаканнан күніне 3 рет ішесіз. 5 дана көк пияздың басын майдалап тураңыз. Оған 1 литр қайнаған жылы су құйып, тұндырып қойыңыз. 12 сағаттан соң тұнбаны сүзіп алып, тамақтан алдын 4 ас қасық қабылдайсыз. Емді күніне 2 рет жүргізу керек. 1 дана шикі жұмыртқаны жарып, ыдысқа саласыз. Үстіне 1 дана лимон шырынын қосу керек. Сосын жақсылап көпіршітіп алып, аш қарынға ішіңіз. Артынан 1 сағатқа дейін ештеңе жеп ішуге болмайды. Бұл ем қант мөлшерін 3-5 күнге дейін қалыпты ұстап тұрады. 2-1 стакан суының үстіне 3 стакан қайнаған су құйып, ыдысымен ыстық суға саласыз. 15 минуттан соң тұнбаны сүзіп алып, 2-1 стаканнан күніне 3-4 рет ішіңіз. Емді тамақтан алдын жүргізу керек. Емделу мерзімі 30 күн. Сонымен қатар бірқатар ескертулер де бар. Халық емін қолданбас бұрын міндетті түрде дәрігермен кеңесіп алыңыз. Достар, егер бұл видео сіздерге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.